Банкрот деп танылған азаматтар 5 жыл бойы ешбір банктен микроқаржылық ұйымнан несие рәсімдей алмайды. Сондай-ақ 3 жыл бойы шетелге шыға алмайды. Банкрот болған азаматтар туралы ақпарат ашық болады, яғни кімнің несиесін төлей алмай банкрот болғанын өзге де азаматтар біле алады. Қазақстан Республикасы азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттылығы мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңның жобасында осындай шектеулер енген. Айта кетейік, 1600 айлық есептік көрсеткішке дейін, яғни 4 миллион 900 мың теңгеге дейін несие рәсімдеп 5 жыл бойы төлей алмаған, атында ешбір мүлкі жоқ азаматтарғана өзін банкрот деп жариялай алады. Банкроттау рәсімі сот арқылы немесе соттан тыс іске асады. Алайда уәкілетті орган несиеге бөлшесінен батқан азаматты бірден банкрот деп танымайды. Әуелі 6 ай бойы несиесін төлей алмайтын бақылайды. Яғни, банкроттық сұрап отырған азаматтың барлық дерегі көпшілікке, кредиторларға ашық болады. Жарты жыл ішінде борышкер меншігіне мүлік еленсе, немесе мүліктік жағдайы басқа да жолмен жақсарып, берешегін өз еркімен өтей бастаса, банкроттық рәсімін тоқтату туралы өтініш жасау міндетті. Сол кезде ғана оның ақпараты жойылады. Алайда 6 ай ішінде жағдай жақсармаса, борышкер банкрот деп жарияланады. Банкрот болған азаматтың егер алименті болса, өзгенің денсаулығына зиян келтірген өтеуі болса, ол міндеттемелерден босатылмайды. Заң жобасында азаматтар банкроттық рәсімді 7 жылдан кейін қайта пайдалануға құқылы деген норманы бекіту ұсынылып отыр. Айта кетейік, қаржы министрлігі мен мәжіліс депутаттарының әзірлеп жатқан заң жобасы әлі талқыланып жатыр, сондықтан бұл нормалар өзгеруде мүмкін. Ал бір басында бірнеше кредиті бар азаматтардың кейбірі бұл заң керек емес десе, кейбірі қажет деп отыр. Мен қарсымын. Неге дейсіз бе? Біз бюджеттен көмектесеміз ғой банктарға. Соны қалай қарағанда әділет па, әділет емес па сол? Дұрыс қой, дұрыс қой. Халыққа көмектесу керек қой, қиналып тұр ғой халық. Негізі менің ойымша кредитті алғаннан кейін өзі төлеген дұрыс та. Кредитті особенно пенсионерлерге кешіру керек.